Жәнде хабарымыздың соңында спорт жаңалықтары. Петропавлда кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 29 жыл толуына орай кикбоксингтен турнир ұйымдастырылды. Додада теріскейлік және еліміздің 8 қаласынан келген спортшылар өзара мықтыны анықтады. Келесі бейнематериалда толығырақ. Шаршы алаңында қызу бақталас жүріп жатыр. Қызыл бұрыштағы астаналық Нұрдаулет Сайлаубек пен жерлесіміз Амангелді Кәкенов күш сынасуда. 25 жастағы теріскейлік кикбоксшы басымдық танытып қарсыласын жеңді. Впечатление боя, могу сказать. Бүгінгі қарсыласым осал емес, бірақ менің бағым жанып, одан басым түстім. Бапкеріме алғысымды білдірем. Жарыста жас ерекшелігі бойынша 2001-2002 жылғы жеткіншектер мен одан жоғары жастағы ересектер қолғап түйістіруде. Бап пен бақ қатар жүретін жерде тек өз күшіне ғана сенуге болады. Тартысты додаға өңір спортшылары мен еліміздің 8 аймағынан жиылған жас жігіттер қатысуда. Барлығы 140 кикбоксшы. Бұл турнир бірінші жыл емес, 19 жылдан бері ұйымдастырылып жатыр. Мына биылғы турнир 19 жыл. Осыны турнирді ұйымдастырушыларға баршаларына алғысымызды білдіріп, рахметімізді айтқымыз келеді. Жарыс соңында жеңімпаздар кубок, медаль, грамоталармен марапатталды. Дана Сәлімқызы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.